Жексенбі күні Беларусьта парламенттің төменгі палатасына сайлау өтті. Беларусь орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша, сайлауға халықтың 75,3% қатысқан. Оппозиция 263 адамнан 70 шақты үміткер ұсынды. Бұрынғы жылдарға қарағанда осы жолы оппозициялық партия үміткерлері көптеп тіркелген. Әрі сайлау барысын қадағалау үшін батыс бақылаушыларының келуіне рұқсат берілген. Беларусь сыртқы істер министрлігі оппозицияға қатысты жұмсара бастауларына жауапты шара ретінде батыс елдерден саяси салқынқандылық, әділдік пен көрегендікті күтеміз деп мәлімдеді. Беларусьтағы парламенттік сайлаудың ресми қорытындысы 3-ші қазанда жарияланады. Сайлаудың алдын ала қорытындысы 29-ші қыркүйекте жариялануы тиіс. АКШ-та ел үкіметінің америкалық қаржы компанияларынан қайтарылмаған қарыздарын сатып алуды көздейтін ел экономикасын тұрақтандыру жоспары жарияланды. Осы мақсатта мемлекеттік бюджеттен 700 миллиард доллар бөлінбек. Нәтижесінде мемлекет қолдауына ие болған банктер акцияларының бір бөлігі АКШ үкіметі бақылауын өтеді. Сондай-ақ осы компаниялардың топ-менеджерлерінің демалыс төлемақысы көлемін қысқарту да жоспарда бар. Қаржы көмегінің қалай жүзеге асып жатқанын республикалықтар мен демократтар өкілдері бірдей ретін тәуелсіз бақылаушы органға қадағалап отырады. Сарапшылар мемлекеттің осы қадамын өткен ғасырдың 30-шы жылдарынан бері ел экономикасына алғаш рет ауқымды түрде араласу деп санайды. Экономикалық көмек жоспарын дауысқа салу өкілдер палатасы мен сенатта 29-шы 40-кі жоспарланған. Бағдатта қатарынан болған 4 бірдей жарылыстан кемінде 32 адам қаза тауып, 100-ден астам жарақат алды. Полиция өкілдерінің хабарлауынша, кеше күндіз қаланың оңтүстігінде жарылғыш заттар толтырылған микроавтобус отқоранып, 12 адам мерт болып, 30 шақтысы жарақат алды. Тағы бір адам Бағдаттың батысында базар маңындағы көлік тұрағының қасында көліктегі жарылыштың іске қосылуынан көз жұмды. Кешкісін болған тағы 2 жарылыста 19 адам көз жұмып, 70-ден астам жарақат алды. Ирак армиясы басшылығы шабуылдардың соңғы 2 апта ішінде жиілеп кеткенін алға тартуда. Өткен аптада Бакува қаласы маңында полицейлер тосқауылда қалып қойып, кемінде 8 бала мен полиция патрулінің 35 мүшесі қаза тапқан. Үш қытайлық ғарышкер жексенбі күні аман-есен жерге оралды. Экипаж Қытайдың солтүстігіндегі автономды аудан ішкі Моңғолия аумағына қонған. Қытайлық тайконавтар жағдайларының жақсы екенін хабарлады. Жуырда Шэньчжоу ғарыш кемесінің экипаж мүшесі Қытай Халық Республикасының ғарыш тарихында алғаш рет ашық ғарышқа шықты. 42 жастағы тайконав Шжай Жиган ғарыш кемесінің сыртында 20 минут уақыт өткізіп, бірқатар тәжірибелер жүргізген. Сондай-ақ ол орбитаға шағын спутниктің ұшырылуын байқады. Шэньчжоу ғарыш кемесі бар Шэньчжэнь-2Ф зымырантасы ғарышы елдің солтүстік батысындағы Гансу провинциясындағы ғарыш айлағынан өткен бейсенбіде ұшырылған. Жұма күні ғарыш кемесі белгіленген орбитаға шықты. Ұшу уақыты шамамен 70 сағатты құрады. Қытай Ресей мен ақш-тан кейін өз бетімен ғарышқа адам жіберген 3-ші мемлекет. Батыс Қазақстан облысындағы жер сілкінісінен зардап шеккен тұрғындар қоныс тойын тойлап жатыр. Естеріңізге сала кетейік. Сәуір айының 26-сы күні Шалқар көлінің жағасындағы Рыпцеғ ауылында күші 5-6 балдық дүмпу болды. Соның салдарынан 100-ден астам үй бүлініп, 34 үй тұруға жарамсыз болып қалды. Облыстық комиссия осы оқиғадан кейін Рыпцеғ тұрғындарын басқа елді мекендерге көшіру туралы шешім қабылдап, Сарыөмір, Аңқата ауылдарына жаңа үйлер сала бастады. Құрылыс жұмыстарына бірқатар кәсіпорындар мен облыстағы барлық аудандар атсалысты. Қазір демеушілердің көмегімен тұрғызылған Сарыөмір ауылындағы 2 пәтерлік 25 үйге 50 отбасы қоныстанып үлгерді. Солардың бірі көп балалы ана Жәния Халиева. Рыпцеғ ауылында тұрғанда бірінші сілкіністе тек үш үй не болды? Пештеріміз, жарларымыз жарылды. Қазір екінші сілкіністе неміз вообще ашылып кетті. Қабырғалары сөгітіліп. Қазір енді Зеленский районының әкіміне мына үй салып берген бригадтарына көп-көп рахметімізді айтамыз. Облыс аудан басшылары ауыл тұрғындарын баспанамен қамтамасыз етіп, қыс түскенше тегіс көшіріп аламыз деп уәде берген. Қазір демеушілер тұрғызған үйлерден бөлек Сарыөмірде 7, Аңқат ауылында 8 үйдің құрылысы аяқталып қалды. Оған облыстық бюджеттен 251 миллион теңге бөлінді. Бірнеше жерден құдық орнатып, электр қуатымен қамтамасыз еттік. Қазан айының 15-іне дейін тағы 30 отбасын көшіріп аламыз. Алдағы уақытта ауылдан 20 шақырым жердегі су көзінен құбыр тарту жоспарланған. Қазір Сарыөмірді облыс орталығымен байланыстыратын жол жөнделіп жатыр. 2010 жылға дейін бұл ауылға газ жеткізіледі. Халықтардың татулығы Қазақстанның басты байлығы. Астанадағы Күләш Бәйсейітов атындағы опера және балет театрының әртісі Елена Низамуддинова ауызбіршілік бар жерде береке бар екендігін біледі. Ол театрда бірнеше партияларды орындайды. Оның есімі елорда тұрғындарына жақсы таныс. Қазақстан жүрді өзім қараөткел жерінің тумасымын. Ақмола Астана айналған уақыт есімде.
Кім ойлаған осындай қала тұрғызып, халық берекелі күнге жеттеп. Қиын кездерде болды әрине, бірақ біздің отбасы Қазақстаннан ат тон алғашқан жоқ. Мен осында жүріп оқыдым, бой жеттім. Әркімнің туған жері Мысыр шәрі алты құрлықты алты айналып шықсам да Қазақстандай жер таппаспын. Қазақтай мейірбан халық кездестірмеймін. Ол енді шындық. Театр ұжымы көп ұлтта бір-бірін бауыр санайды. Бір атаның баласын даймыз дейді Елена. Елена адам баласын жатырқамайды, сондықтан болар досы көп. Оның шын талатын мойындайтын да, адами қасиетін бағалайтын да осы достары. Кейбір қазақ, орыс тілді қазақ әртістері қазақша айтқан кезде түсінбей айтады. А оның қасында біздің Елена айтылатын өлеңін түсініп, оны жеткізе біледі. Мысалы үшін қазақ вальсын өте жақсы орындайды. Елена қазір шығармашылық институтында, Омск қаласында Пучинидің операсында басты партияны орындайды. Әлемге әйгілі италиялық актриса Арнелла Муди Алматыға келді. Зергерлік бұйымдарының алғашқы топтамасын ұсынған Арнелла әшекейзат әйел атаулыны көріктендіре түсетті дейді. Бұған дейін Мәскеу, Рим, Рига, Каир, Нью-Йорк, Кан сияқты дүниежүзінің ірі қалаларында болып, 3-4 күнге Алматыға аялдады. Кеште италиялық атақты балерина Элизабета Карнавел ашты. Одан кейінгі дефиле, яғни көрсетілімде қонақтарға Мути ханымның алғашқы зергерлік бұйымдар топтамасымен қатар Жан-Марко Лоренцидің соңғы жинағынан ең үздік аяқ киім үлгілері көрсетілді. Алқа, сырға, сақина мен білезіктер, асыл және жартылай асыл тастардан жасалған әшекей заттар түс қанықтығымен және көз тартымдылығымен ерекшеленеді. Менің ашекей затқа деген қызығушылығым үлкен махаббаттан туындады. Үш баламды, мені қоршаған адамдар мен өнеріме табынушыларды қуантқым келді. Бұл бизнес көз емес. Өйткені әлемнің ірі компанияларынан ұсыныстар түскен мен ешқайсысын қарастырған жоқ едім. Ал зергерлік заттарды жасау жүрек қалауым болды. Бұйымдарым сұлулықты жақсы көретін, әрі сұлу болғысы келетін әйел адамдарға арналады. Келесі күні арнайы ұйымдастырылған баспасөз мәжілісінде Моти зергерлік бұйымдардың шығу тегі мен кей әшекей заттың қысқаша тарихына тоқталды. Мәселен, алғашқы бұйым манипур тіліндегі «Егер мені сүйсең, босат» деген жазуы бар атлас таспадан жасалған. Жиегі циркони тастармен көмкерілген қол кісен пішінді білезік. Зергерлік әшекейлер сапалы, әрі олардың әрі қайсында терең мағына жатыр дейді актриса. Ал мынандай білезік қазір зор сұранысқа ие.